Allah Teala kasiyette Kur'an ayetlerinin Ağraf suresinde "Vela tufsidu fil ardı ba'da islahiha." Yer betinde tınıştık, bebişlik ornagandan keyin ol yerde bülük çıkarmaңыздар деп кайтарат. Себеп бүлік кезінде жалған ақпарат тарайды. Бүлік кезінде не бір адамның өміріне, адамның мал-мүлкіне, адамның денсаулығына қауіп-қатер төнетін жағдайлар орын алады. Кешегі мынау біздің елімізде осы жыл басында орын алған жағдайлардың өзіне біз көп болып отырмыз. Пайғамбарымыз хадистерінде, Құран аяттарында ескерткен жағдайларды орын алғандығын біз көп болдық. Бала шағасынан, ұлынан, қызынан айырылған, зарилеп қалған атана қанша. Тірі жетім болып қалған кішкентай сәбилер, олардың орнын ешкім толтыра алмайды. Қазақта сөз бар, алтаға қосылып әке болмас, жеті жеңге қосылып шеше болмас дейді. Ал әрбір ата-ананың арманы ол баласы аман жүруі, баласы сау болуы. Тірі кезінде өзінің баласын қолымен жер қойнауына тапсырған қаламайды. Ал бүлік осындай кесірге сапат қалып келеді. Біз куә болдық. Ең үлкен бүліктің зияны әрине бұл елдің тыныштығына зиян келтірді. Елдің тыныштығына, елдің тұрақтылығына сызат түсірді. Міне алдағы уақытта осындай нәрсе қайталанбауына біз жұмыстануымыз керек. Себебі бұл тыныштыққа жетер еш нәрсе жоқ. Пайғамбарымыздың тағы бір өсиетінде айтады: "Әл-фитнату наиматун, ләғаналлаһу мән айқазаһа." Бүлік ол ұйқыда жатыр. Ұйқыда жатыр. Оны оятқанды Алланың қарғысы атсын дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның өзі өзінің мұсылман үмметтерін бүлік шығарудан, бүлікке жол ашудан тыйым салған. Алла Тағала тыныштығын берсін. Алла Тағала амандығын берсін.